Ислам Зікбаевтың өлеңі «Сағындым өрнек». Сағындым өрнек, сағындым сені аяулым. Сағыныш кейде түсірер жанға қаяу мұң. Өзіңнен басқа мекен жай бар деп білмеймін. Дүниенің маған көрсетсе дағы қаяулын. Сұлу да емессің, таласқан көкпен тауың жоқ. Майысып тұрған миуалы бақша бауың жоқ. Ерекше біткен болмысыңды да айталман. Алардай көздің жауын деп, аумағың болса ауыз толтырып айтар ем. Бірақ та сені таппаймын деп картамен. Сонда да маған өзіңнен ұлы жер жоқтай өзіңе қарап тұрған секілді жарты әлем. Сағындым өрнек, мен үшін өзің ерексің. Шалғайдадағы жүресің дәйім жебеп шын. Қысылсамдағы, қуансамдағы керексің. Асыл сенен артық ауылдар көп шығар, бірақ та саған не жетсін. Туған жердің шоқ гүлі. Қолымдағы туған жердің шоқ гүлі. Бір жалын алаулаған шоқ бірі. Мерім өсіп алдында адамдардың қалады екен көтеріліп шоқтығы. Гүлдерімнің қандай қанық бояуы, түрлеріңді танытқандай ол әрі. Дәл осындай гүл өсірген қыздарды жаныққандай болады деп қояды. Риза боп досымның бұл сөзіне, шыныма деп қарап едім көзіне. Жалғаны жоқ, жан нұрымен қарайды. Жанындағы жолдасы да өзі де. Гүл ғой рас, туған жердің ажары, нұрдың мөлдір тамшысындай тазары. Жымияды елік сынды ерке қыз, бұл сүйіміз дегендей-ақ азалы. Мен достарға, достар маған қарайды. Бір істіқлеп, өн бойыма тарайды. Беу қарындас шоқ гүліңмен жүрекке. Иығымда тұрғандай абай қарап, секілді бәрін сұрып қойған адам, кей-кейде абайды ойлап ойға қалам. Бәрін айтып қойған ау қайран бабам, қалай соны мен бұрын ойламағам. Оға білген әр сөзің нарқын әмән, үнжу шегіп күмістен алтындаған. Ойлау керек бәріміз қайталаумыз, сөз қалмапты абайда айтылмаған. Сүйуме, сүйюде-ақ сүйе білген, сан емес тәңірінен сие мінген. Күй өмірге беретін түгел беріп, бәрін алып кеткендей күй өмірден. Құшағын барша жұртқа ашпаса да, білген ол достық, достаса да, қастаса да. Ол абайға бір соқпай өтпейтіндей, әулие ақын жыр жазар бастаса да. Сөзде сіркін, онарда қалайма боп, сөйлейін деп ойлаймын абайлап ап. Жыр жазғанда жебеуші періштен боп, иығымда тұрғандай абай қарап. Шабыт. Шабыт шалқар егіздің сыңарындай. Ақын үшін серік жоқ сырамындай. Мұз боп қатып бір сәтте от боп жанып, ол келгенде тұра алмас жыр ағызбай. Ақын жаны айна көл айдыны кең. Көктем шығып бір сәтте жайды кілем. Ақынның бар дәулеті шабытында, өлшенетін сезімнің байлығымен. Бірін-бірі арбасып жеңе алмайды. Сезім кейде ақынды көп алдайды. Өлең бұлты нөсер боп құйылмаса, шыны сол өзіне өзі келе алмайды. Арнасынан төгілсе мөлдіреп жыр. Көктем келді, қалады елжіреп бір. Ақын менен шабыттың жаны бірге. Шабыт өлсе, ақын да өлді деп.